Алматының Алмалы ауданында әйел зорлады деген күдікпен жеке тасымалдаушы ұсталды. Аталмыш қылмыс жайында хабар жеткізген әйелдің айтуы бойынша, зорлау фактісі қаланың төменгі жағында орын алған көрінеді. Сондай-ақ жеткізуінің сөзінше, таксиші оның өзінің көлігі Лада Приораның ішінде зорлаған. Осыдан кейін аталған ақпарат ішкі істер департаментінің жедел кезекшісі радиобайланыс арқылы барлық патрульдік экипаждарға жеткізген. Ал сол аралықта бейнебақылау инспекторлары камералар арқылы іздестіріліп жүрген көліктің шамамен жүру бағытын анықтап алды. Жедел басқару орталығының мәліметінше, соңғы рет аталмыш көлік Райымбек даңғылы мен Байзақов көшесінің қиылысында көрінді. Бұл ақпарат дереу сол маңайға жақын жүрген патрульдік экипаждарға жеткізілді. Бұран өз кезегінде аталмыш жерді тексеріске алды. Едем на прочёске по Малинском районе, мы задержали эту автомашину, данную автомашину, по улице Кожанкова в автомойке. Водитель пытался смыть следы, то есть загнал на мойку, он не отрицает, что был в контакте с девушкой. И в данный момент сейчас вызвали все оперативные группы, все по районам, которые будут заниматься далее. Казар Хазурлада, Дебеле Жавал Нутр. А не седем негде? Хазурлан Баган, Бер, Занг Турги Болган. Қалай заңды түрде болған? Келісіммен болды. Түрксіб ауданының полициясында аталмыш дерек бойынша сот алды анықтау шаралары жүргізілуде. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Toyota маркалы екі бірдей көлігінің жолдары Момышұлы мен Жұбанов көшелерінің қиылысында ұштасып қалды. Полицияның мәліметінше бұл жол апаты түнгі 11-лерде жасалды. Анықталғандай Toyota Camry Момышұлы көшесімен оңтүстік бағытқа қарай келе жатты, ал Toyota Carina сол мезетте қарсы жолмен қозғалыс жасап келе жатқан. Екі көліктің соқтығысуы Карина көлігінің батыс жаққа қарай солға бұрылыс жасамақ болған жерден туды. Жол апатын жүргізушілердің қайсысы жасағанын әзірге дөп басып айту қиын. Оны анықтау полицейлердің еншісінде қалып отыр. Toyota Carina көлігінің жолаушысы бірқатар дене жарақаттарын алған. Ол нөмір 7-ші қалалық клиникалық ауруханасына жеткізілді. Ал мына жол көлік оқиғасы мас жүргізушісінің кесірінен орын алды. Ол соқтығысар алдында бөтеннің көлігін айдап кеткен. Субару маркалы көлік жайында сөз етіледі. Оның иесі өзінің темір тұлпарын аз ғана уақытқа қараусыз қалдырған еді. Мына осындай жерде тұрмын ғой мен. Мындай жерде тұрмын машинаның қасында. Содан кейін машинаның қасында тұрдым да, ана кісіге келдім да, тоқ не қанып сол ғой. Қылмыстық әрекет Мақатаев пен Жүлтоқсан көшелерінің қиылысында жасалды. Абылайхан даңғылында айдаушының ой жоспары құрдымға кетті. Басқарып келе жатқан темір көлікті игере алмай, Nissan және Toyota Prado көліктерімен соқтығысқан. Сол кезде қаскүнем оқиға орнынан жаяу өзін суыта бастады, алайда спирттік ішімдіктерді көп мөлшерде қабылдағанның салдарынан аяқта тұра алмаған ол, арықтың ішіне түсіп жарақаттар алды. Полицейлердің бақылауымен күдікті медициналық мекемеге жеткізілді. Жол қозғалысы қатысушыларының арасынан зардап шеккен адам жоқ. Ауди маркалы автокөлік ірі жүк көлігімен соқтығысу нәтижесінде аударылып қалды. Полицияның іс ақпарына сәйкес аталмыш жол көлік оқиғасы шамамен 11-лер кезінде Алматының Түрксіб ауданында орын алды. Мәлім болғандай көліктің екеуі де Бекмаханов көшесімен шығыс бағытқа қарай келе жатқан. Шеткі сол жақтан оңға қарай ығыса бергенде жүк көлігінің жүргізушісі кедергінің жоғына көз жеткізбей оң жағында келе жатқан жеңіл көлікті байқамаған. Апаттылық жағдайының туындау салдарынан соқтығыс пайда болып Ауди жол бөлігінен жиекке қарай шығып кеткен. Содан аударылып қалды. Полицияның мәліметіне сәйкес жол көлік оқиғасы нәтижесінде шетел көлігінің жүргізушісі сондай-ақ жолаушылар болып келе жатқан оның зайыбы мен кішкентай баласы зардап шекті. Олардың барлығы әртүрлі дене жарақаттары мен қаладағы ауруханалардың біріне жеткізілді. Алматының Алмалы ауданының полицейлері интернет-клубқа бас салған қарақшыны 23 жастағы алматылық тұрғынды құрықтады. Қылмыстық істің материалдарынан белгілі болғандай, таңғы 9-дар шамасында аталмыш ойын мекемесіне белгісіздер бас салып, кассир қызға пышақ тақау арқылы қоқаңдылық көрсетті. Осындай жолмен олар түннен түскен нәпақаны 80 мың теңгені алып кеткен. А вы заранее наметили, да, это? Нет, все спонтанно. Спонтанно произошло. В тот день были трезвые или не трезвым постоянно? Чуть-чуть выпили. Жедел топ қызметкерлерінің ақпаратына сәйкес, қарақшылар екеу болатын, қашып үлгерген қаскүнемнің тұлғасы анықталды. Оны құрыққа түсіру сәл ғана уақытты талап етіп отыр, дейді полицейлер. Қарақшылық шабуыл дерегі бойынша Алмалы ауданының полициясында сот алды анықтау шаралары жүргізілуде.
Тапатал түсте Алматының Ауызов ауданында құрылыс материалдарды алып келе жатқан КамАЗ көлігі жол бойымен жүрген жерінен өртене бастады. Алдымен түтін будақтары көліктің алдыңғы жағынан лаулай бастады. Оны көрген жүргізуші дереу көлігін тоқтатып, сыртқа қарай шығып үлгерді. Тек кездейсоқ жағдайлармен аман қалған жүргізуші өрттің пайда болуына түрткі болған себептер табалмай отыр. Апаттың нәтижесінде КамАЗдың іші қаңқасына дейін жанып кеткен. Өртпен екі бірде аудандық өртке қарсы техника сарпалысты. Адам шығындары мен жарақат алғандар жоқ. Жолдан тиістеме жерлерде өтпе. Жолдан бағдаршамның тек жасыл түсіне өт. Жүргізушінің сені көріп, тоқтағанына көзіңді жеткіз. Жаяу жүргінші өткелінде мұқият бол. Жүргізушінің сені көріп, тоқтағанына көзіңді жеткіз. Апатсыз орталық Азия. Балаларыңды, өзіңді, үйіңді қорға. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 168 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 85-і ізі суытпай жатып ашылды. Атап айтқанда 3 зорлау, 6 тонау, 105 өзгенің мүлкін ұрлау, 9 бұзақылық. Қала бойынша 15 жол көлік оқиғасы тіркелді, 18 адам жарақаттанды.